Ассалаумағалейкум құрметті ағайын. 1 қыркүйек күні Елордада тұлпар сауда үйі өртенді. Зардап шеккендер жоқ деп хабарлайды Төтенше жағдайлар министрлігінің баспасөз қызметі. Таңғы сағат 7:36-да 101 пультіне Байқоңыр ауданы Уәлиханов көшесіне орналасқан тұлпар сауда үйінен өрт шыққаны туралы хабар түсті. Нөмірі 3 шақырту дәрежесі белгіленді. Өрт сөндіру есептері келіп жеткен кезде 4 қабатты сауда үйінің ең жоғарғы қабатында сауда бутиктері өртеніп жатқаны анықталды. Жедел өрт сөндіру штабы құрылып, 2 жауынгерлік учаскеге бөлінді. Оқиға орнына Төтенше жағдайлар департаментінің 19 бірлік техникасы және жеке құрамның 71 адамы жөнелтілді. Зардап шеккендер мен қаза болғандар жоқ. 2 сағат ішінде өрт сөндірушілер тұлпар сауда үйінен шыққан өртпен арпалысып сөндірген болатын. Сегодня 1 сентября, в 7 часов 36 минут в службу пожаротушения поступило сообщение о пожаре в торговом доме «Тулпар». К моменту прибытия пожарных подразделений было установлено, что на 4-м этаже открытым огнем горят мебельные магазины. Был объявлен 3-й номер ранга. На месте пожара работают 19 единиц техники, 72 человека личного состава. Жертв и пострадавших нет.